21 қараша күні республика көлемінде азаматтарды бірыңғай қабылдау күні ұйымдастырылды. Айтулы маңызды шара мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың еститін мемлекет тұжырымдамасына көшу жөніндегі тапсырмаларын орындау аясында атқарылып отыр. Осы ретте Горняк орталық мәдениет сарайында қала әкімі Еркебұлан Баяхметов, әкім орынбасарлары, дербес бөлім басшылары және бірқатар жауапты жүйелердің жетекшілері тұрғындарды қабылдады. Степногорск өңірі бойынша тіркелгендердің жалпы саны 77 адамды құрады. Оның ішінде әлеуметтік мәселелер бойынша 20, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мәселелер бойынша 28, кәсіпкерлік бойынша 3 тұрғын, құрылыс және сәулет саласы 4 азамат, білім беру 6, жер мәселелері бойынша 7, ветеринария медицинасы бойынша 4, облысымызда спортты дамыту және денсаулық сақтау бойынша бір біреуден, мемлекеттік сатып алу 2 және қаламыздағы мәдениет саласы бойынша 1 азамат қабылданды. Мен әкімге өзімнің жеке басымның сұрағы бойынша келдім пәтер жайлы. Пәтердің кезегі 10-шы, соны приватизацияға жасауға бола ма деген сауалнама қойдым. Кезек келгенде пәтерді атымызға түсіргенде міндетті түрде приватизация жасауға болады деген жауап алдым. Сонымен қатар біздің аймақтың экологиясына байланысты бір ұжымдық үндеуде түсті. Жауаптылғылардың ақпараты бойынша 28 қала тұрғыны шаһар басшысына жүгінді. Степногорск қаласында барлығы 42 адам өз сұрақтарына жауап алса, қалған 35 адамды өңіріміздің кент және ауылдық округтердің әкімдері қабылданған. Бұл ретте жерлестеріміз толғандырған сауалдарын қойып, жауап алу мүмкіндігіне ие болды. Күні бойына жалғасқан қабылдау шаралары көптің көңілінен шыққан. Осылай деп мәлімдеген тұрғындар, мұндай кездесулер өзекті мәселелердің дер кезінде шешілуіне сеп болады деп отырмын. Осындай әлбетте болып тұрған жақсы. Өйстіп жерде керек не басқа нелермен де көріп сөйлесіп, жауабын орында алып бірге әкіммен болған өткен осындай жиі болып тұрса, біздер өте қуанышты болар едік. Айтулы шараның басты мақсаты тұрғындарға консультативтік көмек көрсету болып отыр. Себебі халықпен диалог орнату азаматтардың сындарлы мәселелеріне жеделден қоюға мүмкіндік береді.